Ирне ириткенде хатан, хуриткенде хатан дилер. Бүгінгі тапшыруыбызда батыр ир-атларыбызны бәхетлі түсірлерін ашырға болдық. Эфирда таяуны нұқтас тапшыруы. Исәнісіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны темелер ұшада жеткіре аласыз. Қызылға басып келешме өгізіні, яшілге басып келеші өгізіні. Ақ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Милеуш апа алда анық келешіп қойды бүтін фикірлер білен. Мұнда түрліше болырға мүмкін. Нәқ бір ел ілік біз әлігі студияға ир-атлар білен хатын қызға не керек деген шынды риторик сұрауға жауап ізлерге жиылғандық. Енді бүгін реванш дерге бұла, бүгін біз хатын қызлар білен ир-атлар тұрында сілешірге болдық. Шынды олағы болашақ. Хәм бірінші сұрауына хәм мәгізгеде бересім келе, құрметті әғизетлі біздің хатын қызлар біз. Ғумымен алғанда ир-атны бәхітлі итер үшін хатын қыз нендей болырға тиеш? Нәшіндан башлық әлінде нендей болырға тиеш? Нендей сифатларға ие болырға тиеш, Сілфия? Хатын қыз түрлі болырға тиеш. Ол ең мұхимы тірі болырға тиеш. Нәрседір міне өзінен ол қысылмышағына ешерге тиеш. Ол ерікті болырға тиеш, ол бәхітлі болырға тиеш. Нәш ол менің фикірім. Милеуш апа, міне ең зұр иллюзияларына міне бітіргізер, міне қойбір қуанымларына қарамын бет біздің тұташыларда қарай. Міне нендей сифатлар болырға тиеш түгіл? Хатын қыз, мен ақылса, енді жазылған. Адам ғалейхиссәләмнің қабырғасынан ясалған бит енді біз әйбет. Шоңа көре иратқа әйтесі келген фикір бізді бек қуатты бұлай башласаң сынып кетерге мүмкін біз. Енді бірді мүшеде болмай. Шоңа көре біз қуатын қызлар өзі біздің кім екені бізді біліп иратның ортындарақ тұрғанда әйбеттір шекілді тыйламена. Мына ир егіттің олдыңдан чабырға мүмкін біз бүтіні біз қазір феминистка, бүтіні бізді бұлдырамыз. Ләкен ең дұрыс қуатын қыз ол өзінің бұлдыр алғанын білген үмітті де алдына ерін шығарға тиіш деп ойлаймын. Мен келісмеймін. Феминистка дегені білен кележмеймін, чүнкі мен қазір декретте отырғанда мен керісінше бағашқа аяқтан ашылдым деп айта аламын. Мен рәхәтленіп отырар едім үйде, балалар тәрбиелеп, рәхәтленіп ерімді қаршылап, егер де мәдде аяқтан мүмкіндік болса, әлі тағы бір қыз точно тапқан болар едім әлі ерім таптырса егер де. Феминистка түгел таптырғаннан феминистка болар дейсің енді. Барлық қатын-қыз егер де өзі бұлдырса да, ол еріне жол қоярға тиіш. Міне ішлесін әлі шпыртқына қарап тұрайым әлі бұны неше неше кісілер бітірер екен деп оланға керісінше бұлдырса да бұлдырмаған қияфет шығаруға тиіш. Мен сөйлемей кетейін, біз бір-бірімізді аңнапқына бітірмедік. Біз Адам ғалейхиссәләмнің қабырғасынан аңнай салған ернің ортынан баруға тиіш. Егер де енді олдан шапсаң, әлбетте иратқа стимул қалмай, біз стимулятор һәм мотивация беруші кіші болуға тиіш. Қыздар, бұл мен қалса екінші нөбетте. Ең бірінші нөбетте хатын қыз яратылған, яратқан хатын қыз болуға тиіш. Егер де ират яратмай екен, ортында мы сенің алдында мы сені барып яратмай. Ярата екен алдан барасың мы, яннан барасың мы? Әлбетте енді жол қойғаны бүтін ират ярата, ол табиғаттан шулай яратылған Аллаһ тағала тарапынан. Ләкин ең бірінші иратта яратқан хатын қыз болса, ол ират бәхетлі бола. Нені болса да, емсіз бол, матур бол, мен әр уақыт шул фикірдемін. Ғұмымен тиіш деген нәрсе мында болырға тиіш түгіл. Хатын қыз өзі болырға тиіш. Мен нендей бар, өзіңді ясалмаландырып, мен тігілей болайым әлі, бұлай болайым әлі деп, айтып еше бітіріп боламын енді ол. Ол міне бір ел ешерге мүмкін, екі ел азапланып, ұшырашқанда шулай, бар бұраннар өзің өз халетіңе қайтырға тиіш бейтін кіші. Шоңа көре, ұшырашқанда оқ бір-біріңі алдамасқа керек, міне нендей бар, шындай болырға керек, и рәхәтленіп ешейсің аннары. Мен бүйтіп шундай болып келдім сеңа деп. Дине апа, ең мұхимы мында әлі сабыр деген сөз яңғырамады, шулай бет. Әбилер бет ғадетте сабырлықтан башылар бүтіндей бірінде. Бірінші сиратта мен ойлайм, иратыны бәхетлі итер үшін хатын қыз өзі бәхетлі боларға тиеш ол. Бәхет ол ол шағылыш. Әгер де сен бәхетсіз екен, сен бәхетлі ете алмайсың бір кімді де. Сені бәхетлі еткенлер екен, сен нұрыңны шағылышың білен бәхетлі ете аласың башқа кішіні. Әміне шушы бәхеттің негізінде мен дірсімді келешем сіздің білен, ең бірінші ширата хатын қызының сабырлық ятырға тиеш. Сабырлық. Міне, шынанда біз бетінде иратлар белгілі, сақлаушылар, яқлаушылар, бізні қанатлы етушілер, біздің тыл деп әйтірге болашылай бет, біз аларыны бәқітлі етірге тұрышабыз, әйтірге керек ортығында тұрышып атабыз, көплер ортығын тұрыша башылы, біне қошан сұғы шекілеріне нешік белгілерге керек, Лилепа? Міне шушынан ортығын шығырға ярамай, міне мұсын да ортығырақ, бек яратуыңы да ортық көрсетірі ярамай дейушілер бар бет әлі. Нешік белгілерге әлігі шекілеріне ғылмен? Бұл қар қәлді қар бір парының өзінің
секретларды бейтін менде. Чынки ол сырлер бір кішінікі, мәселен, екінші кішіге тұр келмей бітіндей. Мәселен, даже қатты қызлар шулай жиылған арада, бір-бір біз білен сырлеша башыласақ, «Або, мені қала етмәсейді, або, мені қала етмәсейдің» деп нәрсе ұлтырышабыз бітінде. Значит, ол біздің қар бірі біздің күтірлі деген сіз. Шоңал көрі қамандаш ол шилегіне көрі қопқашы деп әйтәз бітінде, біз мұны еш қоланабыз. Шоңал көрі қатын қыз өзіне, ол енді еллар барған сайын өзінің ер затын енді бар яқтан ашық бітіре. Хам иратта өзінің қатын қызын нәверні шулай оқ ашы бітіре тұрғандыр. И олар бірсіне-бірсі өріліп, ұяраклашып бар ойынды бұл мұна. Біле тұрып, мәселен, еріңнің сенің нәрседі ашуын келе екенін білесің, әсен аны есі провоцирует етесің кен, әлбәтті сенің шалтшылп Мұхаммед жан бұларғаның кен шума кірі. Шума ұл дәрежеге бар тұртып жеткірмеске. Міне, яратуға келгенде, Зүлфия, яратуыны көрсетірге керек ме, қам, не дәрежеде? Неде формада көрсетірге керек? Міне, көптен түгілген ауқыдым. Міне, ерлерге бік көп наз берсен, онсы да ярамы екен ерлерге. Шынки олар, оларының тігі ерлер энергиясы кеме башлай. Туя. Олар не тәлі. Туя башлайлар, дәрі. Орты яратсанда туя башлайлар. Нозланалар, нешкеленер, шлисы келмей башлайларының. Шоу көре оларға мақсат қойып, оларының тиешілі дәрежеде. Міне, кішкенеден ұқтатарлар, шымды шоманы біліп үшілі деген сөз бар еме. Мен кішкенеден аны бік еш ішіттім. Қызы шоманы біліп үшілі, онда шомалап қына, қоя барасың, шомалап қына ер, шомалап қына. Шомасы бар, қар бір нәрсенің, қар бір әйбірінің. Шоу көре яратуының да әзірек тігі шомалап, шегін біліп. Қатын қыз тұяны, тұяны. Тұрмыш өзі тегізілейінде ол гіл-гіл яратып қына болмайды. Ол сондай ситуациялар кетіріп қойы. Гіл-гіл яратып қына болмай. Өзіңнің кім екенің де көрсетіп аласың енді. Ол шулай тұрмыш тегізілейдір енді, ол шомалыйдыр деп ойлаймын мен. Ол кинодағына көрсетілер енді ол тоқтаусыз енді яратышып қына. Ол бет әлігде баға ясалмалық. Бір мезгілігіне кинода. Ол бет ясалмалық. Шын тұрмышта, әгер тұрмыш машақатына шумып, сен толыққанды тұрушылайшысын екен, яратышып қына отырып болмай. Хатта қой бір шондай күндер бола, бір-біріңні көрмейсің де. Я ол шып кеткенде, мәселен, шондай уақытлар бар, мен ұйықтап қалам, я мен шып кетемін, я ұйықтап қала, я мен ұйықтап қалам, ол шып кетеді зорысы біле хоккейге. Хәм түнде мен я ұйықтаған болам, ол кешке банкеттан, концерттан қайтырған мүмкін. Мен көрмеймін, сені кеше көрмедім де деймін. Шулай да боларға мүмкін. Шулай болғаш, тұрмыш өзі тегізлейінді ол. Анары ярату бітірлі мәғіне де бар ол. Әйе. Алдан қапқа атып енді әйемі матур мәхәббет аңлатасың. Анар енді ол ғайләге көше, ғайлә мәхәббеті бар бұқа келе. Ол ғайы-ғайы құрметке өрлі енді ол. Шынки яратының да түрлі табы бар аны. Алдан ортаңға түшіп, яратам деп тұру әлі, ярату деген сөз төгіл. Міне ол бік социалтерлерді бік актуал, хам бік топталған сөз бар әйбет. Башыңа киіп, ер белейіңі ал, или там машинаңы шестартып қойдым қордан. Міне шуыл ярату әйбет. Мен сені яратам деп әйләндіп ята екен әйбет сенің машинаң қорасында шығып қорқырсың екен. Бар, керегінде қатын қызғаны ұз керек әлбетті. Әміне бүгінгі күнде біз бетінде тәрбиеленген уақытта, кетлерді бір түрлі бахадир, батыр ерлеріні көз алуылар бетінде, біз шуларына ұқып өстік. Кішкене уақытта екінші түрлі біз принцессалар боларақ екінші түрліні күтеді деген ме? Бүгінгі күнде міне сырны, сыр шешеген нендей боларға тиешіне идеал ер от бар ма? Ғумен алғанда бүтін ерлеріні де міне шынан да міне бұлар идеал деп әйтірге болар. Нендей сифатларын өзінде топларға тиеш идеал ер отлар бүгін күнде? Міне бахадырлығы нәрседе көріне? Ол міне спортивныйына боларға тиеш ме? Әркімнің өз идеалы ішіне? Әйе, бүтін ер отларында бір қалыпқа салып бітіруі мүмкін. Йо, айдыңыз, біз бір сын түзігелі, міне бірді. Шанышлы боларға тиеш. Ең бірінші ширатта шанышлы ират. Шанышлы һәм қойғыртушан. Менә шул шырақта идеал. Идеал менен үчүн. Һәр бир Билсә, тагын нинди сыйфатны эстер идем? Мында иң беренче чиратта яратсын, сине хөрмәт итсин. Иң беренче чиратта шул. Һәм менем үзем өчен дә тормыш битендә катлаулырак булды, төрле-төрле аерылышулар да булды. Шуңа күрә хәзер мин шуңа килдем. Ул ярату дип кенә башыңна әйләндереп, шулай итеп кенә ергә кеүгә чыгу дөрес әйбер түгел иң беренче чиратта бар бер хөрмәт. Яра хөрмәт яратуга әйләнергә мөмкин, әйләнә дә ул. Ә син яратмасаң әгәр дә хөрмәт итмәсәң яратып булмый. Иң беренче чиратта була минемчә, менә Гөлсә белән әзенә килешмәс идем. Чөнки яратусыз кеүгә чыксаң, ул кешене аның белән хөрмәт дә, аның белән алатаба яшәүдә бик авыр булачак. Иң беренче чиратта. Ул бүтән хөрмәт итмичә ярату, тук суы дигән нәрсә бар. Менә ул тук әйе, ул әлбәттә индивидуаль. Ул бит бар шундый кешеләр яна. Заманга күз алсак, бар шул кадәр яш кызлар әйбәт. Алар ярату димиләр. Акчасы бар, байлыгы бар, мин аның бәрәхәт булачак дип тә кеүгә чыгалар. Бу индивидуаль. Әлбәттә син үзеңнән чыгып фикер итәсең. Мин дә шулай яратмыйча мин
бір күнде тұра алмаймын, бәлкім мен кішіні яратырға тиіш. Яратмайсың екен енді. Ғымын бәлкім ижат кішілер болғандар. Ол кішінің еруіне де, отыруына да, ашауына да ашуын келе. Яратмайсың әлбетті. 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 Қызлар ұлға үйлеттірмішу зұр қызмет бейт. Нәфіретке бір адым дейлер бейт, әліңді көре алмайды дәрізеге жүрін. Әмірі ұстақылау енді ұл мәхәбетіне байландырды. Құрметті қатын қызлар, біз мұна идеал ираттан тағын ираққа кіріп кеттік. Мұна идеал ираттан бақадырлығы, мұна мұжыстынысты бәйтелер енді рүшайымы. Мұна нәрселер кірреді? Еңілік, мен айтырыды мұна кішкінеден әйбет тәрбие алырға тиіш. Малай. Шынки мені бүгін бір қатын білен сөйлештім. Ол қатын мені еріміне әйбет біле. Бүгін мен амбілен көптен сөйлешкенім болмады олайты. Сақла еріңі ұлшыл қатылы тәрбиелі, итәғатлі хәм намыслы дейді меңа. Меңа ол сөзлер ерегіме май болып ятты. Шыннапта, менім талғат ұл кішкен әден, әнесе ұқытышан, ол әйбет тәрбие алған. Ол бік шынды порядочный тотарша, тәржімесін білмейміз. Тәрбиелі. Тәрбиелі. Ол тәрбиелі намысылы. Ол шын ер егіт. Мұны сақла еріңі дегеш, әлбетті әйтіп күйтәсі келе, көп мүгіне біз қатын қызлар ошатта, боланы да таба, өстіре, ғымыр бойаны қары, барысына да қарамастан, бары бір иратлар озырақ. Еші, хәм не үшін екен, әйдәк зәлі мұна бізнің кадрларда бар, бізнің режиссері біз қазір көрсеттір оларына, не үшін иратлар озырақ еші деген шүшінді кадрлар бүтін дүнияны еңілі бұзды. Мұна қатын қызлар тұрмышқа тезірек керақлашудан тұрамы, я болмаса, мұна нәрседен барлыққа келе бұл, неші көлесіз, Замира? Иратта жауаплылық көбірек бейт. Мен қалса, бар-бір табиғат, ныңда өзінің ненде бұса законлары бардыр енді, деп ойлем мен. Лекен, шыннан да қарамен бірді ойлап қараған, еғу кен бұдырғалар. Міне, не үшін иратлар озырақ яши, міне, шушы сұрауға жауап қалған. Қызлар, менде зоман айна, бүттін жауаплылық ират үстінде бет. Ир, от, ғойлені қарарға дейш. Мұнашапа, біздің тамашайшылар, міне, сіздің білен келешір мекен, бүттін жауаплық бет, менің үсті деп отырған мүмкіндер қатыр Мәселен, енді ұшанып, өз ғымырын тапшырып дегенде, ешілігін беріп кеуге шыға, мәселен, қатын қызымы, тігілей де етіп қарай, бұлай де етіп қарай, мәселен, аның ират үстіреп алып бар алмайкен, бүтін күші де бет шынды тігі шытыртеп тұрған ират бұл алмайынды. Міне, оларға нешілерге сұмын, бір қарағанда. Міне, оларға нешілерге әлігі сұрауға жауапны, бәлкі біз рекламыдан сұң табырбыз, бізден айырылмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында тойауны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Мұна рекламыға кетір алдынан үшінді яқшы сұрау берді Лилия апайыма. Неші көлесіз? Сіз келешесі мәлігі фикірлер? Мұна өзі етті бет, Лилия, шелегіне көрі қопқашы дейді, айма? Шелегіне көрі қопқашы. Шелегіне көрі қопқашы. Мұна шыма көрі ғайлелер айырылмай бетінде нешілесін. Қолынан келмейі. Ирхамландырсын, дәртлендірсін. Дәртлендіріп та қарай, илхамландырып та қарай. Бек матур қатын қыз. Қиефеті түсінеші. Қиефеті де шикарный. Но мене ират тінді бішара қайым жібіген рәк. Нешілерге? Қызлан тұра, қызлар, біздің қолда шуын дезір құрал, біз бір қорап, бұлдырасың дейсек, башларынан сыпырып жіберсен. Енді бұлды еп, ират қатын қыз рәуішін алып, қатын қыз ират рәуішін алып, мұналар ешілер бұңғызы күнде де. Олар өздері сайлаған еу. Үш қатын әйлені қатын қыз шыңа көрі. Шыңа көрі әтігі гіл, ират өз құлындағына деп жауаплылық деп әйті дүрісті өл дегеннен мен мұны башылған. Бір қатын қыз келген екен, психологқа сұры екен, мұна мен іштен арып қайтам. Әт болып арып қайтам да сұзылам ятам, үйде ішілер қалым қалмай. Нешілерге қойсы табип қабарым екен, кімге мұражағат етем екен? Сіз ветеринарға барығыз деген. Шынке сіз ішігізді іш аты болып ішлейсіз, әм үйге әт орнына арып қайтасыз деген. Шыған көре, е, яратқан іш сайларға керек. Мен мұнда бүтін шешек ататырған қатын қызлар. Олар бүтінісі орнында, олар әйбет іш сайлағандар, олар ішлерінде де рәхәтләніп ішлейлер. Үйлеріне қайтып,
дәртләнеп, іштен энергия алып, үйде тағындай бетірек. Орып қойтасың, енді кім орып қойды? Мен айымдағылар мен қоса бүтісі орып қойтасың. Ол үйге қойтып кіргеш, ол нешектір екінші бір атмосфераға ілігесің. Ол сенің орығанлығың, ол ішік ортында қола. Сен балалар үйгіре береге бейді. Қойсыны ешін үшілесің. Ол кішкенесіне қорайсың, ол ленеселер қылана бейді. Оған қорап күлесің, ол кейфін көтерілі бейді. Сен яныңда яратқан ерең, үйде болмаса ол қойтқан жеттізген ауышарға зірлесің. Үйде өзіне көре бір атмосфера туы, бәлкім аның қатын қыз өзі тудырады бейді. Мен ешқына бір ебірген мұражағат етем. Зор малай қазір, өсімдер өйешті. Ол мен қойтып кірем екен. Сен бүгін үйде ме? Ол енді мұртынан ел, сен бүгін үйде ме дейбі сұрайын, дейбі. Бетім, сен нені білен, нешілесің сон деймін, дейбі. Менің үйде болуым керек аңа. Әміне, дұрыс айтасын, қатын қыз өзі тудырыға тиеш тұрғына шушы атмосферіна. Әйдегіз әлі мұны тәсілі бірек сілешек. Бүгінгі біздің тамашашылары біз шоқ қатып отырған мүкен. Топшу башында әйтілер, нешік мұны үйретларыны бәқітлі етірге. Мұны біз әлі конкрет кенгешілеріне әйті башыламадық. Мұны бүтін үйретларын әрсені ярата. Барлық иғратларға да ұмынашы. Көп сөйлізен береді ерсіз, енді айтсәкіз айтырсіз бар айтам. Шынки, мұна бүгін күнде біз шыл қадар, шындай қатлауылы заманды ерші біз әйбет. Нешекті, темплар, дизліклер бізнің бі көп. Иғратларға шыннан да бек зор жауаплық түші. Іште де, рульда барғанда да машина көп, ол бүтінсі стресс бейт әйбет, ол стресс. Хәм мұна иғрат үйге қойтып кірейкен, ол үй оның үшін болырға тиеш бір оазис. Әйбет, мұна ол аңа қойтып кіру білен, қойда бұлдың, кім білен бұлдың, көп мақшап қойттың. Бұлай деп етесің екен, иратының оазисқа қойтасы келмей. Бір қот сенің... Оазис болып әмік бұлайынды. Ие, бір қот ошатып алы. Сенің сұрау, менде даңды сұраулар, қойда бұлды, сұңлап қойты екен, сіз білесі келе бейді әйме? Сұрысы келе, ләкен қойтып көрі білет өгіл, қойтып көрді, қоларын жүйді үстін алыштырды, балар мәшкелелер, шуларда отырды сен әні, ош ат, тамағы тұйсын, тамағы дұйған ербілен, ош ерексі кетірілі алар. Ош атқаннан соңына сілешірге керек шылай. Шынар ұлсын, ол бет жайлап, я диванға шығып отырашында, спальнеға кіріп атай бет, қырна жайлап қына отырасында, Әм мұна шуқай бір құлатта бәқітсіз ете тұрған ератлар. Біз бәқіт тұрында сейлешеміз. Әгер де енді сен шыннан да қойтып көрі біле сұраулар біле яудырасын кен. Сен бар нешек кені болмасын ерат көзілер біле ярата. Қияфәтің де фықты болырға дейш. Біз әйтмей, біз модель көбі керіген. Замира, сен идеал образы, нәсін өзіңі идеал образы етіп түздің. Қолса, ең бірінші біз иратларыны ішіте білерге тейш. Тыңылай білерге, оңылай білерге. Біз көбі шырақта өзі бізіні күн сөйлейбіз бейді. Біз иратларыны ішітмейбіз. Олар әйтірге тілей, олар әзгіне екінші түрлірек иратларының формасы да, олар башқарақ дүниодан. Оларға екінші түрлірек жүмлелер білен әйтірге керек. Мәселен, біз сенің біле башқа түрлі оңылаша біз қатын қыз боларақ, иратқа башқа түрлірек. Әгер біз оларыны оңылай біз екен, шул ішіттіп, оңа яураклашабыз екен, бізден де бәхетлі қатын қыз болмай. Қатыны оңылаған ер, оны ғымыр бойы ярата. Мені әгер сен аның бір, нендейдір ауыр шағында бір жылы сөз әйтіп жібересің екен, әйімі, сен оңылап. Қоясы сен мен әмені отма бойын шешек бермедің. Мені бүгін 14-ші феврал, ярат нелер күні, қоясы сен шешегің деп қоршалабыз екен. Ол, мен ақылса, ол ербілен қатын арасында бір қошында мәхәппетті дәуам ете алмай. Ең бірінші иратты иратына оңларға керек. Ират шулуқ балалар үмметінде ол. Балаларына нешек оңлай біз? Біз балаларына оңдаймыз бейді, балаларына тыңларға тұршабыз, оңларға тұршабыз, мектептен қойтқа шыраштырабыз. Қойсы біздің ерін ұтыртып, мұна әйді бүгін күнден неге проблемлар болды. Біз өзі біздің күні емісті езірек, әйбі. Біз бетінде шынанда кенгешілер бересіміз келе біздің тамашашылары бұзға да барлық иғратлар нәрсені ярата. Мені бәқітлі еттер үшін қар бір қаттың қызға нәрсен әшілерге керек, нәрсені бұлдырыма керек. Зүлфияны айттыңды, ең бірінші ерік. Мен қалса ерік. Ерік берге керек. Еріктің шекілері қойдасың. Бұл бет бе қызық қой біреулер үшін, мен бұл да зұр ерік берем көбік, шылай бет. Ұшаныш, мен сенің өзіңде ұшаныш бар екен. Мен шулай деп жауап берем. Әне қаға шек қойырға, ол бейт башсыз түгіл, ол шекінің өзі білерге тиеш, ол бейт ғайла башылға. Қаманда шул, қаманда шаңызға шек қойырға. Мен сіз ерігізге қойдығызды ерік, әйі бейт, ерік қойдығыз. Өзігіз бересіз бейтінде сіз аңа мотивация. Бар сен тілесе қоя, ерік. Йо-йо, сен дұрыс аңламадық, йо-йо, сен дұрыс аңламадық. Ерік бейт ол бар сен гулет еттеген сөз түгіл. Нешек сен аңа қ
Мәселен әйтейік, мен бүгін дұслар білен, 25 февраль, мен дұслар білен, ұшырашам, біз мені армияда дұслар білен. Мәнсі бейтінде мұның бүтінде үйқ нәрсе, әлбетті енді. Мәне шушыл, қаршы келетірін ғайлілер, бек көп қандықтызларымын олады. Тұқтайлы, сен нәрсе деп аңладың сол. Мәне сіз әйтәсіз, әй мә, иратқа ирі Мәселен, ол мәселен, менім әкі әйтірген мүмкін. Мен сағат бірді қойтам, оннан мені бұршыма. Мен білем, бірді қойтып кірі. Әйтіп кеткен үшірақты әлетті шулай, бұршым шулай. Дина па, сізге сұрауыны бересім келелі. Сіз бетінде бірге үшлесіз де, үйде де бірге. Мен ешік, бір-біріне тұйдырмасқа, мен әқар уақытта 24 сағат, тәулігінен 24 сағат бірге болған кішілерге, нешік барып ұшы ұшақны сөндірмеске, нешік мұны сақылы аласыз сіз? Бірінші ширатта ерлерінің оңай сифатларын көрәбілерге керек. Кері сифатларын ағынаның тіге басым ясамасқа, сен шынды семінді деп, күрмеше қаларға керек, тіге күрмемшке салышырға. Бірінші ширатта қатын қыз ұл шая, тілке боларға тейш. Тілке. Тілке боларға тейш. Сипа, иркәлі, әмәләкен, дилбігенгіне тұта біл. Керек шекті өзінің салдыңына да көрсәтірге керек. Шынгі артық бұшлыққа берген дилбіге қатынығын алып барып барақ зәлі елді. Бір заманына өзінің елінен кетіп бара башлай. Шыңай күрі дилбігені бір қаларға да керек. Ләкен бір қайшанда айым, мен қатын қыз дейіп, қамаңа теге, сен шын дей, сен мұндай дейіп кіне, аның гіл кері сифатларыңына көрттірмасқа. Оғанды ерік керек ме дейші енді, әгір де аңлашу болса ғайледі. Әлбетте, ол шекінізі білірген дейді. Қадырлы қызлар, біз мұны бүгін сілеша башлағаш, біздің шыннан да біз мұны шушылай көз алыйбыз. Бұл хүшіксіз шулай көп, біз үші біз барыбызда келіше біз шулай бет. Ер атлар неше көз алы екен, мұны оларға бәқітлі болыр үшін нәрсе керек. Әдегіз әлі иқтибар экранларға. Дүрісіңгін әйткенде, еркішінің бәқітіне қатын қызының бір қатышы да ұйық. Әгер де еркішіге құмаш оламасылар, ол бұлай да өзің бік бәқітті қесетіп, өз күнін өзі көріп, жайығына өз үшін үшіліп ерей. Башта ұрамнан тұтып аласың, ғадигіне, мұқыт қына бір егітіне. Шыннан сұң, аннан ясысын яқшы ер ат. Міне, шыннан сұң енді башқа еш қызлар әйтәшекілер, «Эй!» дейәшекілер оларға қарап. Міне енді яқшы ер атларының бітінісі де үйленіп еткен дейәшек. Шыңа көрі, еріні еріткенде қатын, шеріткенде қатын деген әйбір, бик дұрыс сөзлер бізге бәхетлі болу үшін бик яхшы хатынына керек. Әмма шундай бір әйтім бар, сыйыр білен хатыннан бик сирек кіші оңа дейлер. Шуңа күрі анысы да енді хатын қызларының өзлерінден тұра. Олар да яхшы хатын болырға тұрышсалар еді. Менің үшін бәхет, матур сөздер әйтіп, яқын кішін юлға ұзатса, дұстар мұхаббәттен, біздің бұл бәхеттен ақ күннәшу білен күннәшсе. Міне бұл бәхет. Бізге көп керек төгіл деп санайым мен. Юыны бөлмесінде бір шампунь, бір сабын, бір қырыну станогы құйырға орын болса, бәйрәмге барған сайын яңа күлмәк керек деп тинтіретмесеңіз, біз бит сізнің үшін матур боласыбыз килә деп алдамасаңыз, чөнки ол бәйрәмде болған һәр бер иратқа узған бәйрәмде нинди күлмәк кигәнсез һәм бу бәйрәмгә шулы күлмәк киеп килүегез барыбер. Ул бары тик хатын-кызлар өчен генә яңа күлмәк алына бугай. Менә безне аңларга тырышсагыз, шул җитә. Мне шулай. Мне комитетлер. Мне бір анекдот мәзек искәте шәйбит. Бір бай адам алтын балық тутқанда, тиге балық әйтә икән, адам әйтә, мин бик бай кеше, минең бүтән әйберем бар кит. Ал балық әйтә, юк алай булмый. Син бер теләгеңне әйт, олай сән мин үтәргә тиеш, олай сән мин үләм дип әйтә икән. Ну ярар. Беләсең, менә минең хатыным бар, шундый шибер, акыллы. Бик яратам. Ну аңламыйм мин хатынымны дип әйтә ди. Син миңа давай Мальдив утрауларына йөрүгә, мин монда үйем бар, юл салып бир ди. Балык әйтә, син нәрсә инде, син беләсеңме, күп акча кирәк. Шуннан соң әйтә, юк, давай икенче теләк. Нан тиге бай әйтә, беләсеңме, хатыным бар, бик яратам, бик акыллы, бик шибер. Хатынымны аңламыйм, ярдәм итәле дигәч, теге балага әйтә ди, ә сиңа юл ничә паласалы кирәксең дип әйтеп сораган ди. Шуның кебек юл салуы җиңелрәк хатын-кызны аңлауга караганда дип әйтәр. Ә менә миңа калса, хатын-кызлар ир-атларны барбар аңлыйрак төшә. Менә әгәр ир-атлар хатын-кызларны авыррак аңласа, ә хатын-кызлар ир-атны аңлыйрак төшә.
мен аны көп башка гаилелерден да көзәткәнем бар. Чөнки менә шул юбилейлар үтә икән, һәр вакыт ирләре әйтә: "Эй, рәхмәт сиңа, син менә бәхетле яшәдем, син минем һәр вакытта да тыңладың, аңладың" дип. Ә бер генә хатын-кызның да әйбит: "Син мине аңладың, рәхмәт сиңа" дип рәхмәт сүзләре әйткән юк. Шуңа күрә иң мөһим шулай бик мөһим аңлашу булу, шулай бит. Аңлашу, бер-берен ишетә белү. Һәм ни кызлык, без күп мәсьәләштек иратлар турында, ә баксаң аларга бик аз гына кирәк икән. Кемгәдер сабын белән шампунь, бераз гына игътибар, тәмле сүз, тәмле ризык һәм башкасы кирәкме? Һәм иң мөһиме, безне карап утыручы барлык тамашачыларга да кадерле кешеләрегезнең кадерен белеп, яшәүгезне теләп калабыз һәм саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.